السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بونغا تكلية في المزن تقربة إسلام داغة نيغزغة أغم داردة ترس تسن بيو جايلا نيغزن دي بزن كازرغة قوغم دا өзіміздің көз алдымызда жүрген туыстарымыз, таныстарымыз, көршілеріміз, жалпы өзіміздің көз алдымызда жүрген бауырларымыз, былай шыққан кезде ислам дініндегі бауырларымыз осы ислам дініндегі термин сөздерді дұрыс түсінбеуден көпшілігі қателеседі. Ол дегеніміз әу баста намазды жаңадан бастағанда ислам дінін жаңадан үйренген кезде дұрыс жолдан, яғни ұстаздан бастамаудың себебінен, салдарынан осындай әрекеттерге алып келіп соқтырады. Мысалы, Қазақстанның аймақтарын алатын болсақ, біздің оңтүстік жақта діни орталықтар өте көп, медреселер. Мысалы, Шымкент қаласының өзінде 106 мешіт болса, облыс емес, тек қана Шымкент қаласының өзінде 106 мешіт бар. Мысалы, Түркістан қаласының өзінде 32 мешіт бар қазіргі таңда. Ал мысалы, Қарағанды облысын алатын болсақ, Жезқазған қаласында мысалы бір ғана мешіт бар екен. Бір қалада бір ғана мешіт. Сәтбаев қаласында бір қалада екі ғана мешіт бар. Осындай мешіттердің сандарының аз болу себептерінен, ол жерде жұмыс жасайтын ұстаздардың, діни мамандардың, имамдардың болмауының, тапшылықта болуының себебінен осы қоғамдағы діни түсініктерді, термин сөздерді дұрыс түсінбеудің салдарынан осындай жат ағымға кетіп қалуының себептері болып жатады. Қазіргі таңда енді электронды үкімет деп айтады. Электронды үкімет деген интернетке байланған заманда көпшілігі кез келген ақпаратты интернет, YouTube немесе Google немесе Instagram сияқты осындай желілерден ақпараттарды алуға тырысады. Ол жерде біз Қазақстанда барлық мешіттерде ханафи мазхабы бойынша намаз оқылады, ханафи мазхабы бойынша ақпарат, діни білім беріледі. Біздің Қазақстанда ҚМДБ, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жұмыс істейді. Одан бөлек мемлекетімізде дін істер басқармасы, дін істер орталықтары әр қалада әкімшілік орталықтарында жұмыс істеп жатыр қазіргі таңда. Жалпы осы жүйеленген жобамен жүрмейтін болғандықтан, әркім өз бетінше білім алатын болғандықтан, Google-дан мысалы терсеңіз, бір терминді, мысалы джихад деген терминді теретін болсаңыз, ол түрлі жаңағы тіпті бір-бірлеріне қайшы келетін ақпараттарды сізге шығарып береді. Сол себепті жаңа ислам дінінде айтады ғой, ұстазсыз білім алған ол ұстазсыздың ұстазы шайтан деп айтады. Ұстазсыз білім алған міндетті түрде ол адасады. Сол адасып кетпеу жолдарын қарастырған мәселе, қарастыратын мәселеде арнайы өзінің мемлекетке тіркелген, муфтиятқа тіркелген, ҚМДБ мұсылмандар діни басқармасына тіркелген арнайы имамнан, ұстаздан білім алуымыз керек. Өйткені қашанда мысалы мектепті мен баламды мектепке жібермей ақ қоямын, мен өзім оқыта саламын дей алмайсыз ғой. Өйткені сіз жүйесіз үйретуіңіз мүмкін кез келген нәрсені. Мысалы үй салған кезде де фундаменттен бастап салады, бәрін алдын ала сызып алып, алдын ала жоспарлап алып, алдын ала пландап алып, арнайы өзінің маманымен кеңесе отырып солай жұмыс істейді ғой. Әйтпесе сіздің салған үйіңіз құлап қалуы да мүмкін. Сол себепті кез келген мәселеде арнайы өзінің маманынан алу керек та. Діни мәселелерде ойнауға болмайды. Бұл ақида мәселесі жатыр бұл жерде. Адамның жаңағы сенім, Аллаға деген сенімі жатыр бұл жерде. Өзінің мысалы құлшылығы дұрыс бола ма болмай ма, оның барлығы адамның өзінің сеніміне байланысты болады. Сол себепті діни мәселелерде арнайы өзінің маманы, тіпті Құран Кәрімнің өзінде де айтты, кез келген нәрсені, яғни білімді білім иесінен сұраңдар деп тұр бұл жерде. Мысалы сіздің жүрегіңіз ауыратын болса, кез келген адамнан, көршілеріңізден барып сұрамайсыз, дәрігерге барасыз. Ол дәрігердің ішінде
терапевтке бармайсыз, алдын ала терапевттен өтуіңіз мүмкін. Ол сізді арнайы жүрек ауру, яғни кардиологқа жібереді. Жүрек аурудың маманы кардиологқа жібереді. Оның ішінде, саласының ішінде салалары бар. Сол сияқты, мысалы, қазіргі таңда енді елдің арасында кез келген адам, мысалы, оқып келуі мүмкін, шетелге барып оқып келуі мүмкін, Түркияға, Египетке барып бір жыл, мысалы, діни емес, тек қана араб тілін грамматикасын үйреніп келуі мүмкін. Сіз ойлайсыз, машалла, мынау арабша күшті сөйлеп жатыр деп бүкіл діни сұрақтарыңыздың бәрін соған қоюыңыз мүмкін. Ал ол болса, ешқандай діни маман емес, тек қана араб тілінің грамматикасын ғана үйреніп келген болуы мүмкін. Сіз одан о, машалла, араб тілін білсе болды деген жапсасыз. Жоқ, ол мысалы фиқтың маманы емес, мысалы ол ақиданың маманы емес, тафсирдің маманы емес, тек қана араб тілін ғана үйренген деген сияқты. Осылай мысалы діни маман арнайы өздерінің мамандары болады. Діннің өзі сала-салаға бөлінеді. Бұл жерде тафсир маманы бар, ол дін танушы болуы мүмкін, ол ислам танушы болуы мүмкін, немесе жаңа хафиз болуы мүмкін, е, Құранды бүкіл арабшасын жаттаған, бірақ ол әлі мағынасын білмеуі де мүмкін. Мен білетін бір таныс хафиз ұстазым, мысалы Түркияға барып оқып келді, мен ол кісіні танимын. Ол Құранның бүкілін жаттап келді, бірақ мен мағынасын білмеймін дейді. Мағынасын білмейді. Ол кісіден барып мына аяттың тәфсирін айтып жіберші деп мен сұрай алмаймын, өйткені ол арабшасын білмейді, тәфсирін оқымаған, грамматиканы білмейді, тек қана Құранды жаттап келген сияқты деген сияқты. Сол сияқты қоғамда осындай хотя бы азғандай болса да білім болу керек. Діни маман деген оның ішінде бөлінеді, иә, жаңағы араб тілінің грамматикасын үйренген, Құранды жаттаған болуы мүмкін, немесе хадис танушы, яғни хадистердің қандай мағынаны білдіреді, оның ішінде хадис қаншаға бөлінеді, ол дұрыс хадис па, жалған хадис па, мотаватор хадис па, сахих хадис па, оның ішінде түр түрге бөлінеді. Жалпы оның бәрін білмесек те, жалпы осындай атаулары бар екенін, термин сөздердің мағынасын арнайы діни маманнан сұрап отыруымыз керек. Мысалы біздің Қазақстанда айтатын болсақ, жаңа айтқандай бүткіл мысалы Қазақстанның бүткіл мешіттерінде тек қана ханафи мәзхабы бойынша намаз оқылады. Қазіргі таңда енді қоғамда кездесіп жатыр, бізде сәләфи ағымы дейді, өздерін сәләфиімізді көрсетеді. Негізі сәләфи деген ағымды, ұғымды түсіндіретін болсақ, сәләфия деген алғашқы пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның өмір сүрген үш ғасырдағы өмір сүрген адамдарға аталатын аталу сондай атақ беріледі. Сол кісілерді ғана біз сәләфия деп атаймыз, яғни алдыңғы буын деген, яғни пайғамбарымыз исламның кезінде өмір сүрген сахабаларының уақытысы, сахабалардың көзін көрген табиғиндердің уақытысы, табиғиндердің көзін көрген таба табиғиндердің осы үш ғасырдың уақытысындағы өмір сүрген адамдарға берілетін атау ол сәләфия деген. Қазіргі таңдағы мен сәләфия жолын ұстанамын, мен өзім сәләфимін, мен мазхаб ұстанбаймын, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның кезінде мазхаб деген нәрсе болмаған деген түсініктер, осы әлі мазхаб деген сөздің әлі осындай термин сөздердің мағынасын әлі де дұрыс түпкілікті түсіндірмеудің салдарынан болып жатыр деп анық айта аламыз. Одан кейін исламда халяф деген сөз бар. Халяф деген, яғни кейінгі буын деген сөзді білдіреді, кейінгілер деген ұғымды білдіреді. Өйткені жаңа біз айттық қой, сәләфия деген ұғым пайғамбарымыз исламның кезінде өмір сүрген сахабалардың заманында, табиғин және олардың көзін көрген табаға табиғиндердің осы үш ғасырдағы өмір сүрген адамдарға берілген атау сәләфия болатын болса, ал одан кейінгі келетін жаңағы сәләфия де емес, табиғин де емес, табиғиндердің көзін көрген табаға табиғин де емес, олардан кейінгі өмір сүрген қазіргі дәуірге дейінгі өмір сүргендердің барлығын біз халяф, яғни халяфия, халяф деген ұғымға сыйдыра аламыз. Енді ислам діні деген әу баста пайғамбарымыз исламның кезінде түсіп қойды, 23 жылда Құран түсті, одан кейін кімде кім дінге жаңалық енгізетін болса, ол деген ахлу сүнна уәл жамағаға кірмейді, бидат болып саналады. Бірақ та біз
жаңағы сол кісілердің артынан ерім сахабаларын айтып, бірінші Құраннан бастаймыз. Құранда не айтылды, оның мағынасын пайғамбар сам қалай түсіндірді, сахабалар қалай түсінді. Біз мысалы, біз атақты ғалым сахаба Абдулла ибн Масқұттың артынан ереміз, Ханафи мазхабында. Бірінші, дін деген Аллахтан Джибрил ғалейхиссаламға түсті, періштемізге. Одан кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам жеткізілді Құран Кәрім. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам сахабаларына жеткізді. Сахабалары әрбір аяттың өзі 23 жылда түсті. Әрбір аяттың өзі арнайы тарихты білетін болсақ, исламның тарихын білетін болсақ, арнайы оқиғалар болып отырады, иә? Оқиғалар болып отырады. Сосын жаңағы ислам діні жаңадан түскен кезде адамдар көп сұрақ көп болады ғой. Я Расулалла, мен мынандай нәрсе істедім, бұндай нәрсе істесем жаңа үкімі қалай болады деген сияқты сұрақтар қойып отырды. Енді пайғамбарымыз ислам Құранның өзінде айтады, ол өз ойынан шығармайды, ол тек қана көкейіне салғандығын айтады дейді. Пайғамбарымыз ислам білмеген нәрсесін өз ойынан ешқашан да айтпаған, өзі Құранда айтып тұрғандай. Аллах тағала өзі көкейіне салады. Мысалы, сұрақ, бір сахабасы келді, сұрақ қойды, оның көкейіне салады, ол бірден жауап бермейді. Жаңағы Аллах тағала өз көкейіне салғандығына жауап береді, немесе уахи арқылы түседі, немесе Жибрил ғалейхиссалам арқылы келеді, сол сұрақты жауап ретінде, немесе жаңағы Құран аяттары сол кезде түсе бастаған, иә, сұрақ қояды, немесе бір жағдай болып қалады тарихтан, осындай жағдайлар болған кезде жауап ретінде түсіп отқан. Мысалы, арақтың несі, екі сахаба төбелесіп қалады ғой, төбелесіп жаңа арақты ішіп төбелесіп естерін білмей жаңа намазға тұрған кезде соны аят түседі, естеріңді қашан естеріңді жимағанша намазға жақындамаңдар деген сияқты. Осындай оқиғалардың соңынан аяттар түсіп отырған кезде ол түсінікті болып отырғанда ол кезде. Қазір біз енді ол оқиғаларды білместен тек қана Құран аяттарын алып қарастыратын болсақ, амал жасаймын, мысалы Құранды оқып алдық қазақшасын немесе орысшасын, өзімізге түсінікті аятты мағынасын түсініп алып біз амал жасай бермейміз. Біз сол сахабалардың кезінде, мысалы ибн Масғуд, Абдулла ибн Масғуд сахаба болды, соның әр аяттың түсініктемесін бізге қалдырып баяндап кетті. Сол аят қалай түскен, не себепті түскен, оның тарихы, оған қалай амал жасалу керек, сондай білімдерді алмастан біз ешқашанда амал жасай алмаймыз. Жаңа ешқашанда біз кез келген аятты алып өз бетімізше амал жасау бізге өте қиын, адасып кетуіміз де мүмкін. Мысалы Құранда да аят бар ғой, сендер қашан кәпірлерді қашан көрсеңдер өлтіріңдер деген аят бар, иә. Мысалы біздің, мысалы көршілеріміз болуы мүмкін, дін ұстанбайтын, немесе жаңағыдай ешқандай дінге сенбейтін, ешқандай көзқараста, немесе христиан дінін ұстанады, немесе индуизм дінін ұстанады, түрлі йогова куәгерлеріне кіріп кеткен деген сияқты. Сондай мысалы көршілеріміз болса, барып біз өз алдына барып өлтіре бермейміз ғой. Олай болса бізде Қазақстан Республикасының конституциясы бар, біз Қазақстан деген мемлекетте өмір сүріп жатырмыз, біздің өз алдына заңымыз бар, өз алдына конституциямыз бар. Келеді да сізді жаңағы түзету мекемесіне арнайы жаңағы заң бойынша өзінің жаңағы заңның ішінде де бөлек қарастыратын нелері бар, иә, бөлімшелері бар. Қазір енді заңгерлердің тілімен мен айта алмаймын. Сол сияқты сізді пәлен жылға түрмеге тоғытуы мүмкін. Біз жаңағы ақылсыз амал жасай алмаймыз, ақылсыз іс әрекет жасай алмаймыз. Өйткені Құранның өзінде көптеген аяттарда айтады, Аллах тағала жаңа аятты айтып келе отырады да соңында айтады, бұны тек қана ақыл иелері ғана түсіне алады. Сосын бір аятты айтып келеді да, бұны тек қана ақыл иелері ғана түсіне алады дейді. Енді Аллах тағала бүткіл нәрсені жаратты, әлемді жаратты, бізден басқа да жаны бар нәрселерді жаратты, иә. Бізде жануар деп айтамыз ғой, жануар дегенде бүткіл жануарларды жаратты. Жануар деген сөз жаны бар деген сөзден шыққан, иә. Оның ішінде ең ардақтысы етіп Аллах тағала осы адамды
инсан деп айтады ғой, адамды жаратты. Басқа жануарларға қарағанда адам ақыл иесімен, осы ақыл парасатымен басқа жануарлар қарағанда үстем тұр. Аллах тағала өзі үстем етіп жаратып қойды. Құранның алғашқы түскен 5 аятында Алақ сүресінде айтады ғой, Аллах тағала адамды ұйыған қаннан жаратты. Оқы дейді, оқып білу керек, оқып тану керек. Ең бірінші алғашқы осы түскен 5 аятта Аллах тағала өзі айтып тұр. Яғни оқы, білім ал деп тұр. Адам Аллах тағала адамды ардақты етіп жаратты деп тұр. Басқа мақлұқтарға қарағанда өте осы ақыл санасымен, ақыл парасатыменен, ойлануыменен үстем қылып жаратты, ардақты етіп жаратты. Енді ардақты етіп ақылменен жаратқаннан кейін, яғни оқыңдар, білімдер, біліңдер деп тұр. Мысалы, әрбір нәрсені біз қазір енді дамыған қоғамда, өркениетті мәдениеттің әптен дамыған заманда өмір сүріп жатырмыз. Әрбір нәрсені өзінің маманынан барып сұраймыз. Жаңа айтқанда, я осы эфирдің басында айтып өттім, мысалы сіздің жүрегіңіз ауырамыз, кардиологқа барасыз, сіз жаңағы діни терминдерді, діни түсінбейтін, көбіне араб тілінен келеді ғой енді діни терминдер, неше түрлі, джихад деген бар мысалы, хиджра деген ұғым бар, иә хиджра деген, оны арнайы өзінің маманынан, ұстаздан барып сұрайсыз. Тек қана араб тілінің грамматикасын үйренген адамнан емес, арнайы мысалы медресе бітірген, немесе жаңағы бізде қазір Нұр Мүбарак университеті бар, ислам университеті бар, иә арнайы 4 жыл сол жерде білім алады. Сол кісіден, сол ұстаздан барып сұрайсыз. Онда да ол іс жерге тіркелмеген болса одан сұрамайсыз, өйткені ол білімді алып біздің Қазақстандағы жаңағы рұқсат етілген, рұқсат етілмеген нәрсені ол әлі білмеуі мүмкін, жұмысқа тұрмағандықтан. Сіз арнайы жаңағы муфтиятқа, мешітке тіркелген ұстаздан сұрай аласыз. Сіз арнайы жаңағы қазір діни басқармаларда, діни орталықтарда қазір теолог деген маман болады, осындай біз сияқты жұмыс істейтін, сол теолог маманынан сұрайсыз. Ол жаңағы өзінің дәлеліменен, жаңағы өзінің ұғымыменен, араб тілінің әрбір ұстаз араб тілінің маманы деп айтуға болады. Өзінің жаңағы хадистердегі түсінігіменен, өзінің жаңағы тәфсирлерді үйренетін болғандықтан, тәфсирлердің бәрін түсінетін болғандықтан арнайы маман сізге сіздің көкейіңіздегі сұрақтарға барлық жаңағы қанағаттанатындай етіп осы сұрақтарға жауап береді. Мысалы хиджра деген ұғымды алатын болсақ, яғни қоныс ауыстыру, көшу деген мағынаны білдіреді, араб тілден осындай мағынаға келеді. Мысалы Құранда ол сөз бар, хиджра деген сөз бар. Енді Аллах тағала хиджра жасаңдар деп кез келген жерге мақсатсыз көше алмайсыз. Ол мысалы хиджраның да өзінің мақсаты бар. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кезінде ислам дінін Меккеде ұстатпады ғой жаңағы мүшіріктер, иә қан жосап Біләлді күннің ыстығында үстіне ауыр тас бастырып, ыстық тас бастырып, шөлде су бермей әбден қорлаған болатын. Осындай ислам дінін дұрыс ұстана алмайтын жаңағы өлімші етіп сабап ең алғашқы исламда шахид болған дейді ғой, ислам діні үшін, алла разылығы үшін жанын берген әйел, атын ұмытып қалдым қазір, сол әйел кісі де, иә әурет жерінен найза тығып өлтірген, осы ислам дінін қайтпаған, ислам дінінен қайтпағандығы үшін осындай зәбір көрсеткеннің себебінен ең бірінші Хабашстанға кетті. Хабашия қазір Эфиопия деп аталады, ол жер Африка жерінде құрлығында. Сол жерге қоныс аударған болатын, ислам дінін ұстануы үшін, тыныштықта ұстануы үшін. Одан кейін Меккеден Мединеге қоныс аударды. Ол кездің өзінде де пайғамбарымыз ислам және ислам дінін қабылдаған, сол жерде көбіне кедей кісілер болды, көбіне құлдар болды ислам дінін қабылдап жатқанда, алғаш қабылдағанда. Сол кісілерге тыныштық бермеді, сол үшін мәжбүр болды, иә қоныс аударуға мәжбүр болды. Енді біздің Қазақстанға келетін болсақ, мемлекетімізге келетін болсақ, қазіргі таңда, қазіргі заманда демократиялық қоғамдық мемлекеті болғандықтан біздің конституциямыздың өзінде жазылған, иә әр адам өзінің сенімін ұстана алады, ешкім жаңағы өзінің сеніміне байланысты ешкімнің жаңағы
таптықтарға бөлінбейді, табаның астына басатын, оны қор жана қор ететін, қорлайтын сөздерді айтуға ешкімнің құқығы жоқ, ешкімнің қақсы жоқ. Қазақстан Республикасының конституция бойынша ол адамдар барлық Қазақстандағы азаматтармен тең саналады, ешқандай жаңағы төмен санаулық, жаңағы төмендету, сен жаңа ислам дінін ұстанасың немесе жаңа басқа дінді ұстанасың деген сияқты өзінің діни көзқарасында кемсітушілік болмайды, иә. Егер кімде кім осындай кемсітушілік, сен жаңағы ислам дінін ұстанасың, сен басқа дінді ұстанасың, сен басқа адамдар, басқа азаматтарға қарағанда ең соңында очередьте кезекте тұруың керек деген сияқты осындай заңсыздықтар орын алатын болса, сіз Қазақстан республикасының азаматы ретінде сіз жаңағы ол кісіге шағым түсіре аласыз. Қазіргі таңда енді көбісі жаңағы өтініш жазады, арыз жазады, арнайы мысалы құқық қорғау органдары бар, иә, жұмыс жасайды, соларға шағымдана аласыз. Және Қазақстан республикасында қазіргі таңда ислам дінін немесе басқа да діндерді ұстануға шектеу жоқ. Сіз мысалы, мен де орамал тағып жүрмін, міне ешкім маған көшеде жүрген кезде менің орамалымды шешіп алған немесе жаңағы ойбай мына орамал тағады екен деп кемсітуге ешкімнің құқығы жоқ. Біз оразамызды мысалы айына бір рет келетін рамазан айының оразасын ұстай аламыз. Үкіметтен бұл тұрғыдан ешкімге шектеу қоймайды. 5 уақыт намазымызды, дәретімізді алып намазымызды ала аламыз. Бұған ешкім Қазақстан республикасының заңында ешқандай шектеу жоқ. Арнайы бір жерлерге шектеу қойылуы мүмкін, мысалы мектептің ішінде деген сияқты, бірақ көшеде, кейбір жұмыс орындарында шектеу жоқ, бірақ кейбір жұмыс орындарына шектеу болуы мүмкін. Мысалы, сіз қалаған жеріңізге барып намаз рұқсат ететін жерге барып осындай орамалды тағатын рұқсат ететін оқу орындарында, жұмыс орындарында барып жұмыс істей аласыз, оқу орындарында оқи аласыз арнайы. Ал көшеде, қоғамдық орталарда ешқандай шектеу жоқ. Тағы да айта кететін болсақ, біздің мемлекетімізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы немесе жаңағы осындай діни басқарма мемлекетке қарасты әр облыс, әр қалаларда діни орталықтар бар, ішкі саясат бөлімінен ашылған. Сол жерлерде осылай теолог мамандар түрлі жаңағыдай сауат ашу курстары ашылған, түрлі жаңағы қыз келіншектер, мен өзім қыз келіншектермен жұмыс істейтін болғаннан кейін бізде орталықтар бар, иә. Мысалы спортпен шұғылданатын айына бір рет іс шаралар ұйымдастырамыз, немесе жаңағыдай уағыз насихат жолдары ұйымдастырылып жатады әр ай сайын, немесе жаңағыдай тігін фабрикалары, тігін курстары өтіліп жатады біздің аймақтарда. Осы қыз келіншектер мысалы, мен жаңағы көбісі айтады маған, сұрақ осындай сұрақтар қояды, мен орамалдамын, көп жерге жұмысқа алмайды, немесе жаңағыдай жұмысқа тұра алмайды, осы көп мәселелерім. Сосын біз арнайы курстар аштық, тігін курстар аштық, кулинария курстарын аштық. Айына бірнеше рет, аптасына 2 рет болады, аптасына 3 рет болады деген сияқты осындай курстар ашып жатырмыз. Ол курстарға келгеннен кейін сертификат беріледі, мысалы 3 ай, 6 ай немесе 1 жыл оқытылады. Осы маманның иесі болып танылады деп мысалы сенім білдіретін болса, оған біз сертификат береміз. Арнайы осы жаңағы кулинарияның маманы немесе тігіннің маманы деп біз сертификат береміз. Сол сертификаттар бойынша жұмыс істей алады. Тағы да не айтуға болады, ең маңызды мәселе мысалы мешіттерде болсын, діни орталықтарда болсын, арнайы сауат ашу курсы әр аймақтарда жұмыс жасалып жатыр. Әр уақытта кез келген сұрақтарыңызға жауап бере аламыз, жауап бере алатын ұстаздарымыз дайын. Осындай мысалы, әлі де ислам дінін ұстанып жүрмін, әлі де жаңағы дұрыс түсінбейтін термин сөздерім бар, әлі де мына сөзді түсіне алмай жатырмын деп келетін болсаңыз, біздің есігіміз әрқашанда айқара ашық болады, сіздер үшін жұмыс жасаудамыз. Біздің
мысалы джихад сөз, джихад деген сөздің түсініктемесін аздап айтып кетейін. Джихад деген мысалы Құранда 35 жерде кездеседі. Құранның өзінде 35 жерде кездескенмен бұның 4 жерінде ғана тікелей соғысқа байланысты мағынада айтылған. Біздің тәпсір, Құран тәпсіршілеріміздің айтуы бойынша яғни джихад деген сөз жаратушысы мен адамның арасындағы сауатсыздықтың себептерінен бөгеттер болады. Адам мен Алланың арасындағы байланысты осы байланысқа бөгет болатын сауатсыздық деп түсінсек болады. Егер қашан біз білім алсақ арнайы маманнан біздің Алланы тануға деген мүмкіншілігіміз ашыла түседі. Әлі де дұрыс түсінбеген нәрсемізді түпкілікті дұрыс түсінуге осы білім алу алып келеді. Тек қана білім алу, білім алу, тек қана білім алу. Егер сіз білім алмастан әркімнен қоғамдағы көршіңізден жаңағы жиенім, ағам, әпкем, тәтем жаңағы қоғамда мынандай сөз бар ғой, қазір көп кездеседі. Один брат сказал, одна сестра сказала деген. Сіз бұны қайдан үйрендіңіз? Мысалы, нәскиге масық тарту деген нәрсе бар, е, фихта. Нәскиге масық тартуға болмайды, тек қана мәсіге ғана рұқсат етілген. Енді біз сұраймыз ғой, нәскиге масық тартасыз ба десем, иә дейді. Сіз оны қайдан көрдіңіз, қайдан үйрендіңіз? Дінде қай ұстаз айтты десе, ой, один брат сказал, одна сестра сказала дейді. Один брат, одна сестра деген ол өзі де әлі дінді түсінбей жүрген біреу болуы мүмкін да. Сіз арнайы өзінің маманнан білім алсаңыз, ол фиқта, мысалы, Маида Құраннан дәлел келтіреді. Маида сүресінің 6-шы аятында осы дәрет туралы, таямум туралы, ғұсыл туралы айтылған, иә. Мысалы, Маида сүресінің 6-шы аятында дәреттің 4 фарзы бар. Сіз осы 4 нәрсені істесеңіз, сіздің дәретіңіз дұрыс болып есептелінеді. Сосын көпшілігі айтуы мүмкін, иә. Неге 4 нәрсе, ана қалғандары ше, жаңағы құлаққа масық тарту, ауыз шаю, мұрын шаю деген ол Құранда Маида сүресінің 6-шы аятында дәретте айтылмаған. 4 ақ парыз айтылған, иә. Бетті жуу, қолды шынтаққа дейін бетті бір рет жуу, қолды шынтаққа дейін бір рет жуу, бастың басқа шашқа масық тарту, яғни Ханафи мазхабы бойынша бастың 4-тен 1 бөлігіне масық тарту парыз болып саналады, иә. Одан кейін аяқты тобықпен қоса жуу бір-бірден. Сосын айтуы мүмкін, ой, неге біз 3 рет тартамыз, 3 рет аламыз ғой, мысалы қолды жуған кезде 3 рет жуу керек. Әлі ол сүннетке жататынын әлі білмейді. Парыз бұл жерде тек қана бір рет жуу ғана. Осы 4 нәрсені бір-бірден жусаңыз сіздің дәретіңіз бар болып есептелінеді. Ал қосымша сүннеттерін қосымша сауап алу үшін сүннеттерін орындасаңыз, мысалы көбіне көп Ханафи мазхабы бойынша 12 ең әйгілі сүннеттер 12 болады, осы дәрет алуда. Ол 3 реттен жуу, ауызды шаю, мұрынды шаю, жаңа Майда сүресінде айтылған жоқ қой, құлаққа масық тарту, мойынға масық тарту негізі сүннет немесе мұстахаб деп мұстахабқа жатқызады көбіне көп. Жаңағы 3 рет жуу ол сүннетке жатады. Сіз осындай нәрселерді әлі де білмеуіңіз мүмкін. Мысалы сіз мысалы сапарда жүріңіз мүмкін, сапарда жүрген кезде жеңілдіктер бар. Мысалы 5 намазда біз сүннетімен қосқанда 10 ракат намаз оқимыз, иә, 10 ракат намаз оқимыз. Мысалы сапарда ол жеңілдетілген, Құранда өзі Аллах тағала бізге жеңілдік берген. Сүннеттерін оқымайсыз, 4 ракат фарзын 2-ге қысқартасыз, 2 ракат 5 намазын 2 ракат қылып оқисыз сапарда. Сапардың өзінің қиыншылықтарының болуы себебінен Аллах тағала бізге осындай жеңілдіктер берді. Сіз оны әлі білмеуіңіз мүмкін. Сіз әлі дінді дұрыс түсінбегендіктен дінді қиындатып алуыңыз мүмкін. Мысалы біреу жаңағы сапар намазы туралы естіді, да сөйтіп 2 ракат намаз оқыды. Сен неге 2 ракат оқисың, 5 намаз деген 10 ракат болу керек деп сіз оған ұрсуыңыз мүмкін, да сіз білмеген, яғни сіз өзіңіздің білімсіздігіңізді осындай өркениеттің дамыған заманында сіз өзіңіздің білімсіздігіңізді көрсетіп қойыңыз мүмкін. Тек қана мен мына жерде мысал ретінде айтып жатырмын кез келген мәселеде. Сондықтан кез келген жерде өзіңіз білімді болсаңыз, сіз өз сөзіңізге өзіңіз жауапты болсаңыз, өз сөзіңіздің дәлелі бар болған болса, ешкімнен тайсалмастан айқайлап тұрып айта аласыз. Сіздің мынауыңыз дұрыс, сіздің мынауыңыз дұрыс емес. Мен дәлел ретінде Құран Маида сүресінің 6-шы аятында осылай деп келген, мен ұстаздан үйренемін деп тақылдап тұрып айта алатын боласыз.
сондықтан кез келген мәселеде ең бірінші білім алу тұрады. Білім алған кезде арнайы өзінің маманынан ала аласыз. Құранның өзінде білім иесінен ғана сұраңдар деп келіп тұр. Аллах тағала өзі қай жерден білім алу керек екендігін бізге көрсетіп тұр. Бүгінгі жаңағы исламдағы терминдерді, ұғымдарды дұрыс түсінбеудің салдары деген тақырыбымызды осы сөзбен аяқтағым келіп отыр. Тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Алла разы болсын. Сау болыңыздар.